Ағаштың да өзіне тән мінезі бар. Мен осыған 19 жылдың ішінде көз жеткіздім. Менің атым Еркебұлан Жакин, мен ұстамын. Мектептен бастап ағаш өнімімен айналысуды бастадым. Алдымен ермек болды да, қазір енді мен жұмыс істеп кеттім содан. Бұны мені әскерден 98 келгенде көршім Айдарбек Қалдыров деген. Ұстаз ол, сосын істеп атқасы мен де қызық кеттім. Бұрын өзім де ризықтығым. Сосын оның көрді, бір бөлінді жарда істеп көр. Бір бөлінді жардым қаққа балтамен. Ол маған инструменттарын берді өзінің. Қасында жасадым. Ол кішкентай астау болды. Ол астау қазір әке шешемнің үйінде. Қазір астауларды істеймін, қымызға арналған кеселерді істеймін, ожау істеймін, көбінде астау жасаймын. Қайыннан істейміз, талдан істейміз. Неге талдан тал мен қайын ең таза ағаш. Теректе кілейі болады. Қайын таза ағаш, тал мен таза ағаш. Астында көп көден суымайды, ағаш қызып алады ғой бір температура. Бұрынғы кезде табаққа салушы еді ғой. Қойдың еті тез қатады, тез суып қалады. Кісілер әңгіме соғып отырады стол басында. Ол кезде ет қатып қалады. Астауға салған ас көп көден суымайды да, жылы болып тұрады, ыстық болып тұрады. Біз шығарған емес, бұл ата бабаларымыз шығарды ғой астауды. Біздің ауылда да бір міне қазір бір астау бар. Бір 80 жыл шығар сол астауға. Бір бабушкамызда. Оған ас бермейді олардық енді қазы сүрлеуге арналған. Цехқа ағаш келеді, жуан ағаш таңдап аламын. Пилорамада өткізіп береді циркулякада. Сосын келемді өзім жонып, балта, қашау, осы балтамен ең қиын жерлерін алып тастаймын, сосын стамескамен жонып шығарамыз. Қандай керек кісілерге заказ, мынау міне бүркіттің басы, жылқының басын саламыз, қошқардың басы былай, екі жағында мүйізі оратылып, мүйізде де тұратын болады. Мұны кісі заказ берсе бүркіттің басымен, сызып аламын қарындашпен. Емір циркуляркада өткізіп аламын мынандай плаха. Сосын сызып аламын, суретін салып. И сосын балтамен шауып-шауып, новайлап келтірем. Сосын стамескамен уже. Көзін істейсің, аузын істейсің, вырезайды. Бәрін істеп болғаннан кейін тек істейміз. Күрең қызыл керек пе? Түсін өзін таңдап, заказшықтар. Сонымен бояйым. Сосын сыртын пищевой лак, ашын май. Майды қыздырып, маймен жағасын ағашты. Ішіне ас салынады. Ағашты майға сындырмесең, ол кеуіп қалады ғой ағаш. Оған сразу сосын су құйып жерсең, любой ағаш жарылып кетеді. Сол үшін ішін маймен сындырып аламыз. Сосын ол бір-екі рет ет жегілгеннен кейін, ол сорпаның майында өзі сіңіп алады ағашқа. Ол жарылмайды да, ештеңе болмайды. 4 күнде істейсіз, оны кептіресіз, бояйсыз, морилканы кептіресіз, майды сіңдіресіз. Сол полностью бәрі процесс 2 апта кетеді, 2 апта бір астау. Астау дымқылдай жона. Кептіріп алсаң қайын қатып қалады, оны кесе алмайсың. Дымқыл кезінде басынан бастап ағаштан әкелді. Ол жұмсақ кесіледі. Жалпақтықтар әртүрлі ағаштан байланысты. Қандай ағаш келеді? Жуан ағаш келсе жалпақ, тайыз дөңгелек қып істейміз. Жіңішке ағаш келсе, ұзынырақ істейміз. Үлкен столға жасағанда мынандай ұзындары оңды, ыңғайлы болады столдың үстіне қоюға. Балам да енді қазір қызық көреді да, мен жұмыс істеп жатқанда. Келіп істегісі келеді, мен сосын енді бетін қайтармайын деп баламның. Баламда да инструменттер бар, профессиональный емес, оны учебный. Мен қасымда болып тұрамын, потому что мынау инструменттер өткір. Қолым кесіп алады, қасында тұрамын ол кескенде. Менсіз мен болмағанда ол кеспейді. Мен ұрпағыма бұл өнерімді мұра ретінде қалдырғым келеді. Себебі салт дәстүрсіз қазақ рухани жаңғырмайды.